иншаллах алла субханла тағаланың қалауымен имам абухаид кітабы бойынша өтіп жатқан дәрістерімізді ары қарай жалғастырамыз біз сіздермен өткен дәрісімізде яғни күнделікті өмірімізге тіршілігімізге адамдармен араласуымызға байланысты мәселелерді қарастырған баптың ішіндегі жақсылыққа беру жамандықтан тыю мәселесін үйренген болатынбыз имам Абу-Хамед абухад қарастырған келесі мәселе бұл яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның мінез құлықы күнделікті істердегі әдебі имам айтады мен осы жалпы күнделікті өмірімізге тіршілігімізге күнкөрісімізге қарасты мәселелерді қарастырып шыққаннан кейін соның барлығын жинап бір адамға тезірек біліп алуға қысқа қылып қайта қайталап шығамын деп ойладым дейді біраққайта қайталау менің ә, нәпсіме ауыр тиді дейді себебі бір нәрсені қайталау адамға ауыр тиеді деді адам және сондай ақадам қайталанатын нәрсеге дұшпан келет дейді сол үшін қайтадан қайталап отырған жоқпын оның орнына керісінше пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның күнделікті тіршілікке қатысты мінезін әдеп ақлақын қысқаша келтіруді жөн көрдім дейді неге өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды адамдар үлгі өнеге тұту керек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның ахлақын білуі керек Алла субхан тағала сендерге пайғамбарда көркем үлгі бар дейді сендерге пайғамбарда көркем үлгі бар сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ахлақын және одан кейін бір екі муажизаларын айтып кетуді жөн көрдім деді. пайғамбарымыз саллаллаху алейхи алла тағалаға көптеп дұға жасап алла тағаладан әрдайым мінез құлықын көркем етуін әдебін ақылақын көркем етуін сұрайтын еді деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи имам ахмад рахмауллах риуаят еткен хадисте хадисте аллахуи уа алла менің жаратылысымды және әдеп ақлақымды көркемде деп дұға жасайтын дейді «Аллахума хассин халқи уа хулуқи» халқ деген жаратылыс хулуқ адамның ақылақы мінезі яғни менің жаратылысымды және мінезімді де көркем ет деп алла тағаладан сұрайтын және сондай ақ алла мені жаман мінез құлықтан жаман әдеттерден сақта деп сұрайтын хадисті имам термизи имам хакимдер риуаят еткен алла тағаладұға етіңдер мен сендердің дұғаларыңды қабыл етемін деген сол үшінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның дұғасын қабыл етіп пайғамбарымызға құранды түсірді және пайғамбарымызды құранмен тәрбиеледі сол үшін құран пайғамбарымыздың мінезі ақлақы құран болды бұл жайында айша анамыз имам муслим рахмауллах келтірген хадисте айтқан құран пайғамбарымыздың мінез ақлақы құран еді деген өйткені алла тағала пайғамбарымызға құранды түсіріп құранмен пайғамбарымызды тәрбиеледі имам ғазалиайта ал енді алла тағаланың пайғамбарымыз саллаллаху алейхи тәрбиелеуі мынау төмендегі аяттар және соған ұқсас аяттармен болды дейді алла субхана тағала құран кәрімде не деді яғни кешірімді бол кешірім жолын ұстан және жақсылыққа бұйыр надандардан бет бұр деді және сондай ақ алла алла тағала сендерге әділ болу сендерге әділдікті бұйырады дейді әділ болуға бұйырады және одан да жоғары деңгей ихсән деңгейіне бұйырады дейді әділдік дегеніміз яғни ешкімге зұлымдық жасамау ал ихсән дегеніміз керісінше зұлымдық жасап жатса соны кешіре білу тек қана біреуге жамандық жасау жасамау емес керісінше жақсылық жасау алла субхана тағала соған бұйырады және сондай ақ ағайын ә, туысқанға қолыңнан келсе көмектесуді бұйырады алла тағала арсыздықтан жамандықтан ә, тыяды деп айтады және сондай ақ алла басыңа келген нәрсеге сабырлық танып деді және сондай ақ оларды кешір кешірімді бол алла тағала жақсылық істеушілерді жақсы көреді деді және сондай ақ алла Сен жақсылықпен немесе кез келген нәрсеге жақсылықпен қайтарым жаса сол кезде сенімен араңда дұшпандық болған адам жақын досыңа айналып кетеді деді және сондай ақ ашуын жұта білген адамдарды кешіре білгендерді алла тағала жақсы көреді алла жақсылық істеушілерді жақсы көреді деді және сондай ақ алла субханал көптеген жаман ойлардан күмәндардан сақ болыңдар өйткені кейбір күмәндар тіпті күнә адамды күнәға итермелейді ана бір біріңнің артыңа түсіп тыңшылық жасамаңдар бір біріңді ғайбаттамаңдар деді. осындай тәрбиелейтін аяттар құранда өте көп деді өте көп және сондай ақ уахуа саллаллау алейхи уасаляменді алла тағала осы аяттарды түсірген кезде тәрбиелейтін адамның мінезін ақлақын тәрбиелейтін аяттарды түсірген кезде ең бірінші тәрбиелеу мақсат етілген адам бұл аяттармен бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям дейді бұл пайғамбарымыз самяғни алла тағала ең бірінші пайғамбарымыздың мінез ақлақын тәрбиелеуді көркемдеуді мақсат етеді қалайды дейді кейін пайғамбарымыздан шыққан нұр жаратылысқа барады деді немесе жаратылысқа жетеді жаратылысты қамтиды дейді жақсы сөз айтады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам құранмен тәрбиеленді ал жаратылыс басқа адамдар болатын болса пайғамбарымызбен тәрбиеленді дейді яғни алла субхана тағала пайғамбарымызды тәрбиеледі ал адамдар болса алла тағала пайғамбарымызды құранмен тәрбиеледі адамдарды пайғамбарымызбен тәрбиеледі яғни пайғамбарымыз арқылы тәрбиеледі сол үшінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ақлақ имам ахмад имам хаким имам байаир риуят еткен хадисте мен көркем мінез құлықты толықтыру үшін келдім деді толықтыру үшін келдім жіберілдім деді кейін алла субханла тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның мінезін ақылақын толықтырған кезде кемелдендірген Сен сондай бір көркем мінез құлықтың иесісің деп мақтады. Имам ғазали рахмаулла субханалла деп яғни алла тағалаға шексіз мақтаулар айтып жатыр алла тағаланың жақсылығы қандай кең өзі береді өзі тәрбиелейді одан кейін саған өзі бергеннен кейін ә, сені сол нәрсемен тағы да мақтайды деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламд алла субағала тәрбиеледі құранды түсіріп тәрбиеледі өзі тәрбиелеп одан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламдсен сондай көркем мінез құлықтың иесісің деп мақтап жатыр дейді кейін пайғамбарымыз саллалаху алейхи уассалям үмбетіне алла тағаланың жақсы ақылақ көркем мінезді жақсы істерді жақсы әдепті жақсы көретіндігін және міне адамның мінез құлқының жаман болуын жақтырмайтындығын жек көретіндігін айтты сол жақсы мінез құлықтардан Хуснул хсл Сания, яғни адамдармен жақсы мәміледе болу біреу жақсылық істесе соның жақсылығын бағалай білу адамдармен жұмсақ болу, Маруф қолынан келгенше адамдарға пайдан тегізу, жақсылық жасау таам адамдар тамақтандыру адамдардың арасында сәлемді тарату ауырып қалған адамды зиярат ету және жаназаға қатысу мұсылман адамның жаназасына қатысу көршілермен жақсы болу және мұсылман адамның ақ шашын ақ түскен яғни жасы адамды құрметтей білу адамдарды қонаққа шақыру және сондай қонаққа шақырылсаң соған жауап беріп барып одан кейін артынан дұға жасау адамдардың арасын түзетуге тырысу адамдарды кешіре білу жомарт болу кешірімді болу бірінші болып сәлемді бастау ашуды жұта білу және сондай алла субханала тағала жек көретін істерден яғни бұл алла тағаланың жақсы көретін істері болса алла субханала тағала жақсы жек көретін жалған айту сараңдық арсыздық өсек айту ғайбаттау адамдардың арасын бұзу ағайын туысқандармен араласпау тәкаппарлық хасад және сондай ақ адамның жаман сөздерді айтауы, айтуы яғни балағат сөздерді айтуы зұлымдық жасау сол секілді алла тағала жаман көретін мінез құлықтан ұзақ болу яғни пайғамбар саллаллахуайхисалм бізге алла тағаланың нені жақсы көретіндігін нені жаман көретіндігін баяндады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям алла тағала мінез құлығын тәрбиелегендіктен де адамдардың ең жұмсағы еді адамдардың ішіндегі ең ер жүрегі еді адамдардың ішіндегі ең әділ еді адамдардың ішіндегі ең тазасы еді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның қолы ешқашан өзіне махрам болмаған өзінің мүлкінде болмаған әйелге тиген емес өзінің деген яғни күңі бол мысалы күңіне күнге некеде қажет емес және махрамы да болуы шарт емес пайғамбарымыз салааху алейх сол өзінің мүлкінде болмаған өзінің некесінде болмаған өзіне махрам болмаған әйелмен ешқашан амандасқан емес қолы тиген емес адамдардың арасындағы ең жомарты болды пайғамбарымыз саллалаху алейхи аслмның үйінде ақша жатпайтын ақша келсе соны бірден таратып жіберетін және да сұралса қолында бар болып тұрса беретін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің аяқ киімін өзі тігетін киімін өзі жамайтын үйінде, үйін үйінің отбасының қызметінде болатын және уәкәә әшадда насихая пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сондай бір ерекше адамдардың арасында ең ұяты басым ұяң адам еді ә ешкімге тесіліп қарамайтын және сондай ақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи құл шақырса да басы бос азат адам шақырса да кім шақырса да шақыруын қабыл алатын хәдие берсе хәдияні қабылдайтын уу яғни тіпті ол бағанағы бір жұтым сүт болса да пайғамбармыз ау алам оған мынауың не болмасш нәрсе ғой деп ол үшін шекесін тыр жаймайтынжәне сол үшін рахметін айтып дұғасын жасайтын садақа пайғамбарымыз саллалаху алейхи ассалам садақаны жемейтін хәдия берілсе хәдияні жейтінраббысы үшін дін үшін ашуланатын өзі үшін ешқашан ашуланған емес және әрдайым ақиқатпен үкім жүргізетін еді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бірде қарны ашқаннан қарнына тас байлап алған кезі болды және хабар алдына келген нәрсені жейтін жоқ нәрсені талап етпейтін жамбастап жатып жемейтін және қатарынан үш күн әлгі сондай бір хузбур дейді негізі енді бидай десек болады жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи сондай бір ерекше ә, қымбатырақ болған ә, наннан үш күн қатарынан тойып жеген емес және көбінесе пайғамбарымз Са саллаллаху алейхи жейтін наны әлі, арпадан жасалған нан болған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ауырған кісілерді зиярат ететін жаназаларға қатысатын және адамдардың арасында ешқандай бір күзетсіз өзі жалғыз жүретін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам адамдардың ішінде ең кіші болатын және сондай ақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхлм сөйлеген кезде ең сондай бір яғни балиғ ә... сөздерді бір керемет ерекше жеткізетін сөйлеген кезде әдебиеті көркем адам еді бірақ сөзді тым созып жібермейтін дүние мәселесінде ешқашан бір қорқып алаңдаған емес бар нәрсені киетін бар нәрсеге мінетін кейде жылқыға атқа мінген түйеге де мінген қашырға да мінген есекке де мінген және сондай ақ жаяу жүре беретін юхибут пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям әтірді жақсы көрген хош иісті және жаман иісті жек көретін еді кедейлермен отыратын міскіндермен бірге отырып тамақ жейтін және сондай ақ ә, мінез құлқы көркем болған адамдарды ерекше құрметтейтін және сондай ақ қоғамда бағанағы өзінің тайпасында қабиласында құрметті болған адамдардың құрметін орнына қоятын сондай ақ пайғамбарымыз саллаллаху алейх ссалям ағайын туысқанмен қарым қатынасын үзбеген керісінше сол қарым қатынасты жалғап тұратын алдына келіп кешірім сұраған адамның кешірімін кешірім сұрауын қабылдайтын әзілдесетін әзілдескенде тек қана ақиқатты айтатын еді пайғамбарымыз саллалаху ешқашан қарқылдап күлген емес Ө, және сондай ақ мубәһ болған ойындарды көрген кезде оған қарсы шықпайтын Ө, өзінің отбасымен жарысқан және сондай ақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи келіп кейде адамдар даусын көтеріп жатса оған сабырлық ететін пайғамбарымыз салааху и алам сахабаларының бауларына бақшаларына баратын кедейді кедейлігі үшін кемсіткен емес және байдың байлығы үшін патшаны патшалығы үшін одан қорқып бір яғни мәмілесін кедейге бөлек етіп байға бөлек еткен емес байды да кедейді де исламға бірдей шақыратын яғни байға ерекше мәміле жасап кедейге басқаша мәміле жасап ондай бір іс әрекеттерді жасамайтыналла субханала тағала осылайша пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға сондай ә, ә, жақсы мінез құлықтарды беріп пайғамбарымыз адамдармен араласу саясаты соның яғни толығын берді толықтырып берді ал пайғамбарымызды қарайтын болсақ пайғамбар Негізінде сауатсыз болды яғни оқуды білмейтін жазуды білмейтін. сондай надандық сауатсыздық тараған елде надандық демек сауатсыздық тараған елде сонда сахарада шөлде өсті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жетім болып кедей болып өсті әкесі болмады анасы да жастайынан қайтыс болды әкесі дүниеге келмей тұрып қайтыс болды бірақ солай бола тұра яғни ешкімнен бір арнайы сабақ алмаса да білім алмаса да алла субханаа тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассаламд өзі тәрбиеледі жумләжәне сондай ақ пайғамбары тағы да қосымша мінез құлықтарын қарастыратын болсақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям негізінде ешкімді балағаттап ешкімге ауыр сөз айтқан емес бірақ егер байқамай айтып қойса имам муслим имам бұхарилер келтірген хадисте айтылғандай алла субханла тағала сол мұсылманға пайғамбарымыздың ауыр сөзін күнәларына кафарат еткен күнәларына кәффарат еткен оған ол мейірім болған және пайғамбарымыз саллаллаху алейи ассалам -сал -сал, ешкімге қарғыс айтқан емес егер өзінің қарсыласына дұшпанына қарсы дұға жасау талап етілсе пайғамбарымыз саллалаху оған қарсы дұға жасамайтын керісінше ол үшін хидаят сұрап жақсылық сұрап дұға жасайтын және өзіне қатысты мәміледе ешкімнен кек алған емес. емеснтунтк тек қана егер алла субханала тағаланың діні аяқ етіліп жатса сол кезде дін үшін пайғамбар салллаху қатты тұратын және сондай ақ екі бір істің арасында таңдау болатын болса таңдалатын болса пайғамбар салаху ам әрдайым жеңілін таңдаған Илла якона фихи исм уа къытаъату рахим файкуну абъда ан-наси мин залик. Күнәс болатын болса, ағайын тусқанның арасын үзетін, ис болатын болса, онда пайгамбар мысалы осы нәрселерден узак болатын әдетте. Яғни, күнә болмаған нәрседе пайғамбарымызға таңдау берілген кезде, пайғамбарымымыз (с.ғ.с.) ар дайым жеңілерегін таңдайтын. Уа лам якун йаърафу маджлисуху мин маджлиси асхабих. Және пайғамбарымыз Ө, сахабалармен бірге отырған кездегі отырысы ерекше болып көзге түспейтін өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи қай жерде бос орын болса сол жерге келіп отыратын Ө, сол үшін де сырттан келген адам пайғамбарымызды танымастан қайсысың мұхаммад деп сұрайтын. сұрайтынм пайғамбарымыздың мәжілісі отырыстары әрдайым сондай өө, ұятқа толы кішіпейілікке толы аманатқа толы отырыстар болған алла субханала тағала пайғамбарымызға айтады сен алладан болған мейірімнің себебімен рақымдылықтың мейірімділіктің себебімен оларға жұмсақ болдың дейді олармен жұмсақ болдың егер сен бір дөрекі тас жүрек болғаныңда олар сенің жаныңнан тарқап кетер еді сенің жаныңнан кетіп қалар еді дейді осы аяттың шархында ғұламаларымыз айтады яғни алла тағала бұл жерде алланың сенің жүрегіңе берген рахымдылығының мейірімділігінің себебімен сен олармен жұмсақ болдың дейді яғни адам ар арахмани рахим мейірімді рахымды алламен байланысқа түскеннен кейін күнде бес уақыт намазда алламен байланыста болғаннан кейін ол адам міндетті түрде басқалармен жұмсақ болуы тиіс және бұл алламен мәмілесінің дұрыстығының нәтижесі жеміс ретінде көрінуі керек е, егер сіз күнде бес уақыт намаз оқып тағы да басқа да құлшылықтарды жасап бірақ мінез ақылағыңызда қатты болатын болсаңыз дөрекі болатын болсаңыз онда бұл сіздің алламен байланысыңыздың дұрыс емес екендігін көрсетеді неге өйткені мейірімді рақымды, кешірімді алламен байланысқа түскеннен кейін ол адамның мінезінде ақлақында жүріс тұрысында сол сипаттар көрінуі керек сол сипаттардың жемісі нәтижесі көрінуі керек егер ондай болмайтын болса онда сіздің мәмілеңіз дұрыс емес алламен қарым қатынасыңыз дұрыс емес қарым қатынасыңыз дұрыс болған кезде алла субханала тағала айтып алланың саған берген рахымдылығымен мейірімділігімен деді ал мейірімділік рахымдылықтың орны қай жерде сіздің жүрегіңізде яғни сіз алламен байланысқа түскен кезде алла тағала сіздің жүрегіңізге мейірімділікті салады рахымдылықты салады линтәләхум енді жүрегіңізге мейірімділік рақымдылық жұмсақтық кіргеннен кейін ол сіздің Ә, адамдармен мәмілеңізде қарым қатынасыңызда міндетті түрде көрінеді міндетті түрде көрінуі керек егер көрінбесе керісінше сіз қатты болатын болсаңыз онда демек сіздің алламен байланысыңыз дұрыс емес өйткені мейірімді рақымды жұмсақ болған кешірімді болған алла тағаламен мәмілеге түсіп одан кейін сіздің қатты дөрекі тас жүрек болуыңыз мүмкін емес сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам әлгі үйіне келіп пайғамбарымыздың немерелерін сүйіп жатқанын көрген кезде менің он бала шағам бар бірақ біреуінің де бетінен сүйген емеспін деген кезде алла тағала мейірімділікті рахымдылықты жүрегінен алып қойса мен не істейін менің қолымнан не келеді деген сөзді айтқан еді яғни адамдармен мінезіңіздің көркем болуы жақсы болуы жұмсақ болуыңыз бұл сіздің алла тағаламен байланысыңыздың бір көрінісі бірден бір көрінісі соның нәтижесі байланысыңыздың дұрыс екендігін көрсететін дүние болып табылады егер сенің жүрегіңде мейірімділік рақымдылық жұмсақтық болмастан керісінше сен дөрекі қатты болғаныңдақа яғни сондай бір тас жүрек жүрегің қатты олар сенің төңірегіңде жиналмас еді керісінше олар сенен қашып кетер еді деп жатыр және сондай ақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи адамдарды куниясымен

ашуланудан ашудан ашуланшықтан, ашуланшықтан ең ұзақ адам еді дейді ашуланшақ болудан тез ашуланудан ең ұзақ адам еді және разы болуда ең тез адам еді дейді жалпы негізінде адамның мінезі сондай болуы керек ашуға келген кезде ғұламаларымыз айтады өзі адамдар төрт түрлі болады дейді және оны төрт түрлі бағанағы жерден өсіп шығатын нәрсеге ұқсатады төрт түрлі өсімдікке ұқсатады бір адамдар бар тез ашуланады ашуы тез қайтады бір адамдар бар ө, жай ашуланады және ашуы жай қайтады бір адамдар бар Ә, тез ашуланады және ашуы жай қайтады бір адам бар ә, жай ашуланады және ашуы тез тарқайды және арасындағы ең жақсысы осы дейді арасындағы ең жақсысы осы жай ашуланады және ашуы тез тарқайтын адам ал ең жаманы тез ашуланып ашуы жай тарқайтын Кей адам кейбір адамдар боладыс кез келген нәрсеге бірден бұрқылдап шыға келеді бірден өкпелеп бірден сол жерде тоңқылдап ашуланады ашуын көрсетеді қызба, сондай бір бір нәрсеге шы бол, болып шы болып кетеді кейбір адамдар болады сондай жанында жүрген кезде сол мінез үшін шаршайсың үйіндегілер де шаршап кетеді кез келген нәрсеге бағанағы шыж болып айқайлап ұрысып жай ғана шешілетін нәрсенің өзіне бағанағы өзінің давлениесі көтеріліп жанындағыларға бір сондай бір дейді бір орысша бағанағы напряженный атмосфера дейді ғой бір сондай яғни жағымсыз атмосфера пайда болады сол жерде сондай болады негізінде адамдардың ең жақсысы пайғамбар са жайында айтып жатыр ашуланудан ең ұзақ еді деді яғни өте жай ашуланып кейін сол ашуы ең тез қайтатын адам ең жақсы адам ал ең жаман адам бұл тез ашуланып ашуы жай тарқайтын адам ашуы жай тарқайтын адам және пайғамбарымыз саллаллаху а асалам адамдарға ең мейірімді адамдарға жұмсақ адам еді адамдардың адамдарға ең жақсысы еді және адамдардың адамдарға ең пайдалысы еді дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сөйлеуі күлуі жайында айтады айша анамыз айтады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сөйлеген кезде мындай түсініксіз етіп тез сөйлемейтінпайғамбарымыз саллаллаху алейх алла тағала ж кәлим деген сондай яғни аз сөздерге аз сөздері бірақ көп мағынаны қамтайтын сондай сөздерді айтатын ерекше қасиет берді және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи сөздері сондай орта қатты тым ұзақ емес тым қысқа емес пайғамбар саллаллаху дауысы жақсы естілетін дауысы жағымды еді артық сөйлемейтін қажет болмаса сөйлемейтін жаман нәрсе айтқан емеспайғамбарымыз саллхухи сәлем ашуланса да разы болса да тек қана ақиқатты айтатын дейді кейде адамдар ашуланған кезде артық сөзді айтып қойып жатады разы болған кезде артығымен мақтап кейде ақиқаттан тайып кетіп жатады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам разы болған кезінде де ашуланған кезінде де тек қана ақиқатты айтатын және сондай ақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалям егер бір кішкене әдепсіз сөзді айту керек болса онда оны бір басқаша сөздермен ә ауыстырып айтатын еді басқа жақсы сөздермен ауыстырып яғни астарлап кейде солайынан айтатын мысалы бағанағы құранда алла субханаа тағаланың өзі уәмс әйелмен жыныстық қатынасқа түсу мәселесінде әйелдеріңе жақындасаңдар немесе ләмәсә деген бағанағы теріге терінің тиюі сондай сөзді айтты ибн анху ране деді алла тағала ұялады және ұялшаң ұялады сол үшінде юканни сондай бағанағы астарлы сөздерді айтады деді яғни тікелей бағанағы ауыр сөздерді айтпайды негізінде адамда сөйлеген кезде сондай сөздерді қолдану керек мысалы бағана үлкен дәретке қатысты дөрекі сөз бар кіші дәретке қатысты дөрекі сөз бар ол сөздерді айтпастан керісінше бағанағы басқа сөздерді айту керек тіпті қайсы бір табиин беді немесе омар ибн әбдазиз омар ибн қолының ішкі жағына яғни бағанағы дөрекі тілмен айтқанда мысалы қолтық дейміз ғой қолтығына жара шыққан кезде ол кісіге сұрақ қойылады дәрігер тарапынан ба қай жеріңе шықты деген кезде қолымның сыртқы қолымның ішкі жағына шықты деп қолтығым деп айтпайды ішкі жағына деп сол сөздің өзін ана басқа бір сөзбен ауыстырып түзге шығу дейді қазақта сондай сөздерді айтатын дейді әлгіндей сөздерді тікелей айтпайтын және сондай ақ пайғамбарымыз саллааху алейхи асалм сондай жанашырлықпен адамдарға насихат айтатын жанашырлықпен уағызды айтатын дейдіпайғамбарымыз саллалаху алейхи уассалям көп күлімдейтін сахабаларына қараған кезде көп күлімдейтін және сондай ақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи асалам олармен бірге әзілдесетін бірақ әзілдескен кезде тек қана ақиқат сөзін айтатын сахабалар да пайғамбарымызбен бірге отырған кезде пайғамбарымыздан үлгі алып қатты қарқылдап күлместен сондай әдеппен күліп күлімсіреп отыратын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи тағам жеудегі әдебіне келетін болсақ пайғамбарылм тапқанын жейтін алдына тамақ қойылса бисмилля деп айтатын өзіне жақын болған жағынан жейтін үш саусағымен жейтін пайғамбар және сондай ақ тазартылмаған яғни бағанағы арнайы неден өтпеген арпаның нанын жейтін енді қалай жейтін едіңдер деген кезде сахабалардан сұралған кезде айтады бағанағы қолымызбен үгітіп үгітіп ле жіберетін дікта одан қалғанын ұн қылып содан нан істейтін едік деді яғни бидайдан емес арпадан білесіздер арпаның наны ө, сапа жағынан төмендеу болады және сондай ақ пайғамбарымыз саллаллаху ең көп жеген тамағы ол су мен құрма болған дейді су мен құрма болған және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасламнң ең жақсы көрген тамағы бұл ет болған дейді кейін ә, бағанағы сол өздеріндегі бір тағамдардың түрін айтады солайынан жейтін еді дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям мысалы қойдың катиф ә, дейді катифжауырынын және сондай ақ Еде, қолын жақсы көретін еді дейді қолын жақсы көретін еді құрманың ішінде ажуаны жақсы көретін дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям ешқашан бір тағамға сын айтқан емес деді ешқашан бір тағамға алдына келген тамаққа сын айтқан емес тамағың өйтіп кетіпті бүйтіп кетіпті дәмді болмапты мынау не деген тамақ деген секілді ондай бір сөздерді айтып тағамға алдына келген тамаққа айып таққан емес ұнаса жейтін ұнамаса қоятын деді егер өзінің тәбеті тат, тартпай тұрса басқа бір адамға ол нәрсені бағанағы жек көрдірмейтін деді кейде мысалы кейбір адамдар фой қалай жейсің осыны қалай бағанағы аппетитің тартады жей алмаймын деп мысалы кейде кейбір адам былайша айтқанда тәбеті тартып отырған адамның тәбетін қайтарып тастайтындай сөздерді айтып жатады Мүмін жарайды сен өзің жегің келмеді не қыласың басқаларға ондай сөздерді айтып және сондай ақпайғамбары аахуйхи ссалам чеснок пияз жеген емес дейді және сондай ақ саусақтарын жаламай тұрып қолын майлықпен шүберекпен қағазбен сүрткен емес және саусақтарын жалап болғаннан кейін айтқан Ә, тағамның берекеті қай жерде екенін білмейсің дейді мүмкін сол жалап жатқан қолындағы тағамда болуы мүмкін тағамды жеп болса альхамдулиллях деп айтатын еді дейді деп айтқан пайғамбарымыз саллаллаху алейилм су ішкен кезде үш бөліп ішетін және ішіп болғаннан кейін басқа біреуге оң жағынан беретін еді сондай ақ ішіп жатқан суының ішіне демалған емес деді яғни бағанағы суды ұстап тұрып соның ішіне демалған емес демалатын болса бұрылып тұрып демалатын еді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям мынандай тағам істеңдер мынандай деп сұраған емес бар нәрсені үйіне келген кезде бар нәрсені жейтін жоқ болса онда мен оразамын деген сөзді айтатын еді онда оразамын деген сөзді оразамын деп айтатын еді бірде осы мәселеге қатысты бір уағызшы бір сөзді айтып жатыр енді оны кейін қазақшаға орысшаға аударып әлеуметтік желілерде тарады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның мінез ақылықы туралы айтқан кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи үйіне келіп тағам тамақ бар ма деп сұрайтын бар болса жейтін жоқ болса онда мен оразамын дейтін яғни сондай адам негізінде ашуланатын жердің өзінде де пайғамбарымыз салу керісінше сол орынды құлшылыққа жақсылыққа пайдаланып кететін еді де, дейді сол үшін бізде әйелдерімізбен сондай болуымыз керек деген ә, сөзді айтқан әлгі уағызшы енді шынында да сіздің үйіңізде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассаламның үйі сияқты ә, бірнеше күн қазан қайнамайды сіз тойып бағанағы нан жемей жатсаңыз үйіңізге келген үйіңізде тамақ болмай жатса бірде алейхи келіп үйде не бар деген кезде нанмен әл халь деді халь деген не яғни уксус былайша айтқанда пайғамбар сххадх удум деген немесе әдем деген сөз араб тілінде әлгі бағанағы мысалы ет сондай ішінде суы болады нан батырып жеуге келетін нәрсе соны удум дейді енді уксус қандай жақсы сол удум деп былайша айтқанда енді оны не деп болады оны үстінен құятын не дейтін еді бізде соус емес әлгі мысалы бағанағы бір жерде күріш гарнир дейді ма бағанағы яғни гарнир деп те айтсақ болатын шығар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи алям тіпті сол уксусқа нанды батырып жеген неге өйткені үйінде нәрсе болмаған сол үшін де еш нәрсе жоқ деген кезде пайғамбар онда мен оразамын дейтін енді сіздің үйіңізде сондай болып жатса жақсы онда әйеліңізге айқайлап не үшін тамақ жоқ деп айтудың қажеті жоқ бірақ егер үйіңізде холодильнигіңізде етіңіз тұратын болса көрішіңіз тұрса Ө... бағанағы картошкаңыз пиязыңыз тұрып бірақ әйеліңіз телевизор көріп жатып тамақ дайындамаған болса онда жарайды өзің білесің оразамын деп айту енді онша келмейді енді ондай жерде кішкене бағанағы дұрыстап тәрбие келтіріп қою керек пайғамбарымыз әйелдері үйінде бар болып тұрып пайғамбарымыз келген тамақ жасамастан тамақ жоқ еді деп отырған емес керісінше яғни үйінде тамақ болмағаннан қиналып кеткен пайғамбар әйелдері қиналып кетіп келіп бізге жағдай жаса деп айтқан бізге жағдай жаса кішкене біз қиналып кеттік деп енді пенде кішкене бағанағы жағдайын дұрыс болғанын қалайды пайғамбар са тәрбиесін көрген омар радила анхудың өзі де халифа болған кезде бір күні әйелі ақша береді ғой Баз, бар базардан бір тәтті әкелші бала шағамызбен бір тәтті жейік дейді мына ақшаны қайдан алдым деген кезде сенің айлығыңнан кішкене үнемдеп үнемдеп жинадым дейді өзі айлық азғантай айлық онда мен айлығым үнемдеуге болады екен ғой деп сонда сол айлығын тағы да қысқартып тастаған пайғамбар саллаллаху алейхи тәрбиесін көрген пайғамбар салаху сондай болды ә, әйелдері айтады ғой бағанағы ә, кейде айлап үйде отын жағылмайтын деді яғни қазанда ешнәрсе пісірілмейтін біздің көбінесе тамағымыз сол екі қара болған дейді су мен құрма болды сол үшін де келіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ә, енді өздерінің мұң мұқтаждығын айтты бізге жағдай жасап берсең деп сонда алла субханла тағала аят түсірді егер сендер дүниені қаласаңдар онда келіңдер мен сендерге бағанағы жағдайларын жасап бірақ сендермен ажырасамын деп айтде жасап беремін бірақ кейін ары қарай өздерің жөндеріңе егер сендер алланы ақиретті қаласаңдар онда алла ә, жақсы болғандарыңа үлкен ә, сауаптарды да дайындап қойды деді сонда пайғамбары саллаху лйхи алямның әйелдері жоқ біз пайғамбарымызбен бірге болып ақиретті қалаймыз жәннаттың рахатын ә, қалаймыз бұл дүниеге бұл дүниенің қиындығына шыдасақ шыдадық шыдаймыз деді Ән, сондай қиындықты олар көрді егер қазір біздің әйелдеріміз ондай қиындық көретін болса бір айдан кейін сізден талақ сұрайды мысалы одан да барып өзімнің өзіммен өзім болайын деген секілді сол үшін де яғни екеуі қияс қылатын жағдай емес негізінде егер сіздің үйіңізде шынымен болмай одан кейін тамақ жоқ десе онда басқа мәселе ол жерде тамақ әкеліп беру сіздің міндетіңіз енді үйіңізге тамақ әкеліп бермей үйіңізге мысалы ет әкеліп бермей күріш әкеліп бермей оған күріш әкеліп бермей картошка пиязын әкеліп бермей одан кейін ә, тамақ неге істемедің деп қалай ашуланасыз сіз өзіңіздің міндетіңізді орындайсыз одан кейін ақыңызды талап етесіз ал енді басқаша болатын болса үйіңізде бәрі тұр бірақ жатып алып тамақ істемеген едім десе жарайды енді мен оразамын деп кете салсаңыз онда ертеңнен тура солай болады немесе бағана көшеден бірнәрсе әкеле сал бар донер әкеле сал үйде сал дейтін болса сол үшін де яғни жалпы жағдайға қарап ә, мәселені шешу керек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның киіміндегі әдебіне қатысты айтады киім мәселесінде де тапқанын киетін дейді пайғамбары салху ламң киімі изаррида болған дейді изаррида яғни екі бөлек киім асты бөлек баған белден байланатын үсті бөлек және сондай қами ә, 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 ақ қамис яғни бағанағы ұзына бойы киілетін киім болған қазіргі арабтардың киімі секілді пайғамбар саллаху алейхи ассалям жубба яғни шапан киген кпайғамбарымыз көбінесе ақ киетін еді дейді пайғамбарм көбінесе ақ киетін сәлде киетін сәлдесі мысалы кейде тамағының астынан тағылатын кейде әлгі несі дейміз мынау түсіп тұратыны мынау екі жауырын ортасына түсіп тұратын уакәнтахаттам жүзік тағатын еді дейді енді ханафи мазабның ғұламалары жүзік мәселесінде енді көбірек ол жерде мөр мөр жүзігі болған сол үшінде яғни жүзікті көбінесе сол мөр басатын адамдар тағат деген сондай көзқарасты айтады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламың төсегі мен дейді бұл жерде яғни болған кейін қайыс дейміз ба мынау қазір мешіттерде ши содан болған кейде пайғамбарымыз саллаллаху а салмның жатқаннан жанына ізі қалып кететін. кететінсондай бағанағы ши сияқты де жататын оның астында еш нәрсе жоқ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам өзінің мінетін көлігіне және заттарына сондай ақ тіпті құралына да яғни қылыш секілді қаруына да ат қойған дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассаламның ақылағынан сол нәрсе дейдіжәне сондай ақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям кек алуға ә, біреуді жазалауға мүмкіндігі бола тұра кешіре білген кә адамдардың ең жұмсақы еді дейді және сондай ақ сахабаларын да кешірімді болуға шақыратын а Са, пайғамбарымыз саллааху кейбіреулер ауыр сөздерді айтты бірде бір кісі ға әділдік жаса сен әділдік жасап жатқан жоқсың деді сонда пайғамбарсмен әділ болмасам онда кім әділ болады деді ә, кейін омар нху тұрып мойны басын шауып тастайын ба деген кезде бұл мұнафиқ қой деген кезде пайғамбар жоқ ә, мұхаммед өзінің сахабаларын өлтіріп жатыр деп адамдар солай ойлайды сондай әңгіме болады деп оған тыйым салды және бірде соғыста мұсылмандар ашылып қалған кезде бір кісі келіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның басына тұрып алып қылышымен кім қазір сенен сені менен қорғай алады деді сонда пайғамбар саллаху хлм алла деді сөйтіп әлгі кісінің қолынан қылыш түсіп кетті пайғамбарымыз салаху қылышты алып енді сені менен кім құтқарады деді сонда әлгі кісі күн яғни yani, сен мені кешір кешірімді бол деді пайғамбарымыз ааху лля иллях илаллах уа анни расулуллах яғни алладан басқа тәңір жоқ менің мұхаммед яғни менің алланың елшісі екендігіме куәлік ет деді сонда әлгі кісі жоқ деді бірақ мен сенімен соғыспаймын сенімен бірге болмаймын және саған қарсы соғысқан қауыммен бірге болмаймын деді пайғамбарымыз саллаллаху аейаслам әлгі кісіні жіберіп жіберді кейін ол өзінің достарына келген кезде мен ең жақсы адамның жанынан келдім деп әсерленіп келген еді ол ғаурас ибн иб харит деген кісі бірде пайғамбарымыз саллалаху алейхи бір яхуди әйел уланған ә, етті алып келді уланған етті қойдың етін алып келді кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи алла тағала хабарын жеткізді уахи арқылы не үшін олай істедім деген кезде арат сені өлтірмекші болдым деді сені өлтірмекші болдым пайғамбар м айтты алла тағала ә, саған мені өлтіртіп қоймайды деді жанындағылар афала тақтулуха оны ә, өлтірмейсің бе өлтірейік деген кезде жоқ деп оны да кешіріп жіберген еді бірде пайғамбар саллалаху ә, түскен ол түскен олжаны бөліп жатқан кезде ә, бір кісі тұрып мынау бөлісің алла разы болатындай бөліс емес деді бөлу емес деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи асаламның сол кезде жүзі қызарып кетті бірақ бауырым мұсаны алла рахымына бөлесін бұдан да қиынырақ одан бұдан да ауыр зияндықтар жеткен кезде соған сабыр етті деп осылай жауап берген еді және сондай ақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи сендердің бірің менің сахабам жайында бірнәрсені жеткізбесін деп яғни жалпы сахабаларға айтып жатыр екінші басқа бір сахаба жайында жақпайтын бір нәрсені маған келіп айтпаңдар мен сахабаларымның алдына шыққан кезде оларға деген көңілімнің таза болып тұрғанын қалаймын деді. кейде сізге біреу келіп нәрсені айтады сіздің шешетін мәселеңіз емес нәтижесінде сіздің ол кісіге деген көзқарасыңыз өзгереді мәмілеңіз өзгереді одан басқа еш нәрсе болмайды бұл бір жағынан адамдардың арасын бұзу адамдардың қарым қатынасын бұзу болып есептеледі сол үшін де яғни жалпы қолында мәселені шешетін адам болмаса онда ол адамға басқа бір адамды жамандаудың қажеті жоқ тек қана егер ол алаяқ болатын болса адамдарды ескерту керек болатын болса сол кезде ғана оны айтуға болады сол мәселесін ғана Яң, мысалы бір адам алаяқ адамдардан ақша сұрайды немесе бір істі тірлікті бірге істейік дейді кейін тастап қашып кетеді ақшасын қайтармайды сондай адам болатын болса сол тұрғыдан оны айтуға болады иә пәленше қарыз сұрайды бірақ қайтармайды қарыз бермеңдер немесе тірлік істейік деп бір ойларды айтады кейін ақша алғаннан кейін ақшаны алғаннан кейін кетіп қалады тастап кетеді абай болыңдар деп сол нәрсесін айтуға болады бірақ алаяқ екен деп ә, ол намазын дұрыс оқымайды немесе үйінде әйел бала шағасы мынандай деген сөздің өзін айтуға болмайды тек қана сол мәселеге қатысты Ең, кемшілігі болатын болса адамдарды ескерту керек болса сол кезде сол нәрсені айтасыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи тіпті мешітке келіп дәрет сындырған араби кісіні де кешірді сахабалар алып оны ұрып тәрбиелемекші болды пайғамбарса айтты жоқ тоқтаңдар тіпті оның зәрін тоқтатып қоймаңдар деді өлмеңдер деді неге өйткені ол зиян болуы мүмкін болғаннан кейін Қадери, бөлі, бөлі, бұл мешіт деген нәрсе ондай дәрет сындыруға үлкен дәрет кіші дәрет сындыруға бір ластауға болмайды бұл алланың үйі деп пайғамбар сааххи сондай көркем түрде түсіндірді сондай ақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи жомарттығына қатысты имам ғазали айтады пайғамбарымыз ең жомарт адам еді деді әсіресе рамазан айында карри сонда бағанағы ә, тұрып тұрған ә, жел сияқты еді деді ә, еш ешнәрсені ұстап қалмайтын және қашанда қолында бар болса сұралған кезде беретін бірде бір кісіге ә, түскен олжадан ә, екі таудың арасындағы бір сайдағы қойды беріп жіберді әлгі кісі өзінің қауымына қайтып келіп мұсылман болыңдар сондай бір кедейліктен қорықпайтын адамның беруімен беріп жатыр яғни беруі ә, кедейліктен қорықпайтын адамның беруі деп осылай айтқан еді хадисті имам муслим имам бұхарилер Және сұралған кезде ешқашан жоқ деген сөзді айтқан емес пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның батырлығына жүректігіне қатысты айтады к пайғамбарымыз саллаллаху алейхи васалам сонда ең батыр ер жүрек еді дейді али разиаллау ну айтады соғыс қатты қызған кезде біз келіп пайғамбарымызбен қорғанатын едік сауғалайтын едік дейді және дұшпанға ең жақын жерде әрдайым пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам болған дейді пайғамбармыз салахулйх Саламның ә... кішіпейілділігіне қатысты айтады пайғамбарымыз саллаллаху алейх өте кішіпейілді болған ә... есекке мініп жүретін есекке жайғана әлгі үстіне бір нәрсені тастап сөйтіп ә... міне салатын ә... артына адам мінгізетін және сондай ақ сахабаларына кіріп келген тұрып қарсы алғанын жақсы көрмейтін кішкентай балалардың жанынан өтіп бара жатса оларға сәлем беріп кететін кейде бағанағы кішкентай қыз мысалы ойнап жүрген қолынан ұстап бір жаққа алып кетіп бара жатса пайғамбар салалм сонымен бірге кете беретін бірде пайғамбар салахуалейисалям жанына бір кісі келіп кішкене қорқып алаңдап тұрған кезде пайғамбар саллаху айтады яғни басыл олай қорықпа мен бір патша емеспін мен сол құрайыштан болған бір қатқан нан жеп жүрген былайша айтқанда қатқан құрт жеп жүрген бір әйелдің баласымын деген сөзді айтқан еді және сахабалармен отырған кезде ерекшеленіп отырмайтын сырттан келген адам пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды бірден тани алмайтын әдетте патшалар отырған кезде патшаның отырғандығы бірден көрінеді киімінен мәжілісінен пайғамбар саллху олай болған емес. алдында сахабалар сахабаларр дейді яғни өлең оқитын ә, жәхили дәуірде болған нәрселерді айтады күлетін пайғамбарымыз салх алам олар күлген кезде күлімдейтін және харам нәрсе болмаса оларға тыйым салмайтын яғни алдында отырып емін еркін сөйлейтін кейде кейбір адамдардың алдында мысалы емін еркін сөйлей алмайсың зорға демалып отырасың мысалы жанында отырып тамақ ішсең қалтырап дірілдеп бір артық істі істеп қоймайын деп пайғамбарымыз саллалаху салям енді пайғамбар алланың елшісі әрі мемлекетті басқарып тұр бірақ сахабалары пайғамбарымыздың алдында өздерін еркін сезінетін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалямның табиғатына жаратылысына қатысты айтадыпайғамбар енді қатты сырттан көрген кезде бір ерекшеленетін ұзын болған емес және ерекше көзге түсетін қысқа болған емес екеуінің ортасында болған дейді

сондай ашық түндегі бағаы толық айға ұқсататынпайғамбар сахуламның разы болғандығы немесе ашуланғандығы жүзінен байқалатын еді жүрген кезде пайғамбар жүрісі тура бір әлгі сайға түсіп келе жатқан адамның жүрісі сияқты еді дейді пайғамбарсаламның жүрісі солай болған имам ғазали айтады енді қарап отыратын болсақ пайғамбарымыз саллааху алейхиламның әрбір ісі адамдарға берген жауабы бір қиын жағдайлардан шығу керек болған кездегі қиын жағдайлардан шығуы ә, сонда көркем саясаты адамдармен мәмілесі оның барлығы пайғамбарымыздың пайғамбар екендігін көрсетеді дейді пайғамбар екендігін көрсетеді енді оқымаған Ме селем, медресе көрмеген оқу жазуды білмейтін білім алу үшін сапарға шыққан емес ешқашан ә, қой бақты жетім болды әлсіз болды солай бола тұра осындай көркем мінез ақылақтың барлығы бойында қалайша жиналды деді және осындай білім қалай жиналды сол үшін де ғұламаларымыз айтады жалпы сауатсыз болу пайғамбарымыздан басқа адам үшін кемшілік деді пайғамбарымыздан басқа адам үшін кемшілік ал пайғамбарымыз жазуды оқуды білмеді бірақ пайғамбарымыз үшін ол кемшілік емес керісінше алла тағала егер сен жазу сызуды білгеніңде онда адамдар күмәнданар еді дейді бұл оқыған жазған бір жерден оқып алған осы құранды деген секілді пайғамбар сал онда еш нәрсені білген жоқ және әкесі патша болған жоқ оған мемлекетті басқаруды үйрететіндей саясатты үйрететіндей жетім болды қой бағып өсті солай бола тұра қарасаңыз еш жерде міне мына жерде қате істеді мына жерде былай істеу керек еді деп ешкім айта алмайды пайғамбарымыз салаллахухн мінезіне ақлақына адамдармен араласуына ешкім айып таға алмайды сондай яғни мінез құлқы көркем кемел толық болды саясаты көркем болды мұның барлығы пайғамбарымыз мұн саллаллаху алейхи уасаламның алланың елшісі екендігін пайғамбарымызды алланың өзі тәрбиелегендігін көрсетеді деді. енді осының барлығын көре тұра одан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалама күмән келтірген адам қандай бақытсыз адам деді яғни бұл жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның сипаты қысқаша сипаттап берген кезде бізде иншалла пайғамбарымызға ұқсап бағуға тырысуымыз керек өйткені алла субханалла тағала құрани кәрімде алланы жақсы көрсеңдер пайғамбарға еріңдер дейді пайғамбарда көркем үлгі бар дейді иншалла алла субханла тағала бәрімізге сол пайғамбарымыздың мінезін ақыл ақын нәсіп етсін пайғамбарымыз с өзімізге көркем үлгі тұтуды нәсіп етсін бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін